Елордада славян жазбалары мен мәдениеті күніне арналған салтанатты шара өтті. Кештің шымылдығын әнші Татьяна Хасянова Шәмші Қалдаяқовтың қайықты әнімен түрді. Сондай ақ түрлі этностардың мәдени шығармашылық ұжымдары өнер көрсетті. Айта кету керек, ұлттық тілдер славян әліппесі негізінде жасалды. Және ол адамдар арасында өзара түсіністікке жол ашумен қатар жазба әдебиетінің дамуына зор ықпал етті. Қазақстанда біздің көп ұлттық мемлекетімізде славян жазбалары күнін тойлау бір өте жақсы дәстүрге айналды. Қазақстан халықтардың бірлігін, ынтымақтастығын сақтау үшін орыс тілдің рөлі өте маңызды.